Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер. Біз бүгін зомби жайлы Бремя атты фильмді қысқаша айтып беретін боламыз. Әлемде адамдарды зомбиге айналдыратын вирус пайда болды. Ерлі зайыптылар Энди мен Кей және олардың 1 жасар қызы Рози Австралиядағы ауылдың қалқымалы үйде өзен бойымен жүріп вирустан қашады. Bir күні саяхат кезінде Энди өзен жағасында ойнап жүрген 2 баланы және оның ата-анасын көреді. Ол олармен күлімдеп сәлемдеседі. Бірақ олардың әкесі мылтықты жағымсыз түрде көрсетіп, балаларды жағадан шығарады. Сол күні Энди азық-түлікпен байланысты кейбір мәселелерді бастан кешіріп жатты. Ол жартылай батып бара жатқан тастанды яхтаны байқап, қайыққа отырып ол яхтада не бар екенін көрмекші болды. Яхтаның ішінде азық-түліктер өте көп болды. Алайда Энди есіктен бір дыбысты естіп қалады. Ол бірден тамақтарды жинап Кейге барады. Энди Кейге тастанды яхта жайлы не болғанын, ішінде керекті заттар көп екенін айтып береді. Барлығы ұйықтап жатқанда Кей оянып, бағанағы тастанды яхтаға өздеріне керекті заттарды іздеуге барады. Яхтада оны біреу су астынан шабуылдайды. Энди оянып, баланың жылауы үшін Кейді іздейді. Энди оны ваннада табады. Онда ол аяғындағы жараны жабуға тырысады. Жағдайды талқылап, Кейді зомби тістегенін түсінеді. Енді Кей 48 сағаттан кейін зомбиге айналады. Олар жұқтырған науқастарға көмек көрсету орталығына барып, үйін тастап жағаға шығуды шешеді. Бұл әңгімемен қатар кез келген жануарларды ұстайтын және жасырын торға қамалған адамдарды тамақтандыратын Туми есімді қыз көрінеді. Бұл адам жайлы кейінірек толық білетін боласыздар. Энди мен Кей көлікті табады. Энди бензинді толтырып ауруханаға қарай жол жүреді. Бірақ бір кезде Кейдің ауруы асқынып кетеді. Бірақ олар бәрібір ауруханаға тез жетуге тырысады. Энди жолда бір зомбиді көріп, оны соқпай айналып кетуге тырысады. Алайда көлікті ағашқа соғып, Энди ауыр жарақат алып, талып қалады. Бірақ Энди есін жинағанда Кей зомбиге айналып кеткенін көреді. Сонымен қатар Кей Эндиді тістеп үлгереді. Ал Энди болса Кейді өлтіріп тастайды. Енді Энди де 48 сағаттан кейін зомбиге айналады. 1 жасар Рози мен Энди екеуі жолда бағанағы зомбиді көреді. Енді ол зомбиді Энди өлтірейін дегенде Туми есімді қыз тоқтатады. Өйткені ол зомби Тумидің әкесі екен. Энди ауруханаға келіп, Этта есімді адамды көреді. Ол бұл вируспен ауырмаған адамдардың бірі. Этта оған жараларды тазартуға көмектеседі. Сонымен қатар Этта Эндиге Розиді сенімді адамға қалдыр деп айтады. Энди Лоррейн атты әйелге Розиді тастайды, ал өзі Вик есімді адаммен жұмыс істейді. Вик жақын маңдағы аборигендерді жинап торға қамайды. Соның ішінде Туми да болды. Бұның барлығын Вик байлық үшін жасады. Энди өзінің өмірі аз қалғаны есіне түсіп, өзін өлтіруге шешім қабылдайды. Алайда Лоррейн оны тоқтатып Рози үшін өзін өлтірмеуін сұрайды. Викке Лоррейн мен Эндидің сөйлескендері ұнамай, Эндиді мылтығымен ұрып, оны да Туми отырған торға қамайды. Бірақ Энди Тумимен ақылдасып, Вик ұйықтап жатқанда торды ашады. Сосын Энди Розиді оятып, Туми, Рози, Лоррейн және Энди төртеуі бірге Виктан қашпақшы болады. Алайда Вик оянып, мылтықпен Лоррейнді атып жібереді. Ал Туми мен Энди қашып кетеді. Келесі күні Энди Тумидің әкесіне барады. Бірақ оны жергілікті аборигендер өлтіріп тастаған. Эндидің зомбиге айналар уақыты өте аз қалды. Туми Эндиға Розиді өзімнің қамқорлығыма аламын деп уәде береді. Ал Эндиді Тумидің тайпасы өлтіріп тастайды. Неге десеңіз, ол тайпаның басты мақсаты зомбилердің құтылу болды. Ал Розиге келсек, Розиді сол Томидің тайпасы бірігіп асырайды. Бремя фильмі осылай аяқталған болатын.
Егер де сіздерге осы видео ұнаса, дәл қазір лайк басып, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Сол кезде біздің осындай қызықты видеоларымызды ешқашан жіберіп алмайсыз. Ендеше сіздермен бірге болған мен Райымқұл Абдулнұрхамит, қызықты мәліметтер арнасы, сау болыңыздар.